жақында бақпеттерінде беттерінде мағжан жұмабаев атындағы iт мектеп лицейінде салқын деген сарында материалдар жарық көрді өткен жылы таспасы қиылған тоғыз жүз орындық оқу ошағына солтүстік қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл департаменті басшысының бірінші орынбасары айдос жүнісов арнайы барды тексеріс кезінде жылыту жүйесі қалыпты режимде жұмыс істейтіні алайда бұрышта орналасқан сыныптарда температураның он бес градустан аспайтыны анықталды қала әкімінің орынбасары құрылыс басқармасы мен мердігер ұйымның басшылығы қатысқан талқылау барысында кемшілікті түзету бойынша нақты тапсырмалар берілді бұл мәселені антикор ерекше бақылауда ұстамақ